Мемлекеттік жекеменшік серіктестігі батыс өңірінде әлі қарқынды дамымай тұр. Бұлай дейтініміз былтырдың өзінде ғана Қазақстан бойынша қолға алынған 253 жобаның 14-і ғана батыс өңіріне тиесілі. Алайда көрші Ақтөбе облысында 100-ден астам жоба қолға алынып, іске асып жатыр. Ал біздің өңірде бұл бағдарлама жұмысы неліктен ілгерілемей тұр? Бас орталықтан арнайы ат терлетіп келген мамандардың айтуынша, бізде балабақша салу, көшелерді жарықтандыру мен денсаулық сақтау саласына қажетті құрылғыларды алуға қызығушылық артып тұр. Ал мемлекет өз кәсібін мемлекеттің көмегімен, серіктестігімен ашамын деушілерге көмек қолын созуға да айын екен. Батыс Қазақстанда 14 жоба іске асырып жатыр. Сол 14 жоба 7 жоба конкурстық процедураларда, 7 жоба жоспарланып жатыр. Биыл, да? Биыл, жоспарланып жатыр. Көп деген жұмыста жүргізіп жатыр. Да. Оның ішінде біз аудандарда өте қарқынды жүріп жатыр деп айтуға болады. Былтырдан бері Тасқала ауданының әкімі өзі келіп, біздің орталықта оқып, біраз жобаларды іске асырып жатыр. Осы бағдарлама жұмысының қыр-сырын заңнамадағы өзгерістерді түсіндіруге бағытталған семинарлар енді өңірлерде қолға алынған. Қазақстандық мемлекеттік жекеменшік әріптестігі орталығының мамандары өткізген семинар жұмыстарына 30-дан астам мемлекеттік қызметкер, атқарушы орган өкілдері қатысты. Барлығының да белсенділігі жоғары. Себебі жобаға қызығушылық танытатындар саны баршылық. Мәселен, Бөрлі ауданында да осындай ауқымды жобалар жоспарлануда. 2018-2019 жылы 4 жоба іске жоспарлануда. Ең бастысы біздер осы Ақсай қаласында жаңағы ішкі қалааралық жаңағы жол қатынасы қордаланып жатқан жылдан жылға келе жатқан мәселе, осыны жаңағы біздер жекеменшік әріптестік арқылы осы мәселені шешкіміз келіп жатыр. Жаңағы екінші жаңағыдай көше жарықтарын жарықтандыру мәселесі де осы жекеменшік әріптестік аясында, және жаңағы екі кәсіпкеріміз уже өздерінің жаңағыдай ниеттерін білдіріп, жаңағыдай спортзал, мектеп салғысы келіп жатыр. Екі күнге созылған семинар жұмыстары орталық ұсынған жаңа өнімдердің таныстырылымымен қорытындыланды. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК Крайгатиярнасы.